Түрмеде жатып, трилогия жазған әдебиеттің көрнекті өкілі қарымды қаламгер Хамза Есенжановтың туғанына 110 жыл. Туған өлкесінің тұтас бір тарихын қаламының ұшына сыйдырған тұлғаға құрмет белгісі ретінде бүгін Жеңіс саябағында Хабыздың бюсті ашылды. Ақын жазушылар арасында туған жерін шығармасына арқау қылмаған тұлғалар кемдегем. Ал Хамза Есенжанов өзі өсіп өнген өңір туралы том-том еңбек жазып қалдырған дарын иесі. 17 жыл абақтың азабын тартып, қалам мен қағазсыз ақжайық романын дүниеге әкелген ол әдебиетте алғаш болып трилогия жанрын негізін қалады. Дәл осы туынсы үшін 1967 жылы Қазақстанның мемлекеттік сыйлығы берілді. Бюстің салтанатты ашылуына Алматыдан Абыздың немеренсі Айтқожа Биғалиев пен келіні Дина Есенжан арнайы келіп қатысты. Қаламызда атқарылып жатырған жұмыстар бұл патриотизм қалыптастыру. Баршаңызды осындай кереметтей ашылған бюст, мынау Хамза Есенжанов бабамызды мәңгі ұмытылмас тарихымызда із қалдырған ағамызды құрметтеу, соны ары қарай дамыту, үлескен артымыздан үлескен жастарға тәрбиелеу үлкен маңызға зор. Хамза Есенжанов қазақ әдебиеті қоржынын соқталы шығармалармен толтырып қана қоймай, шетел әдебиетінің қазақ жастарына қол жетімді болуына тер төкті. Осы мақсатта Михаил Шолоховтың «Тынық Дон», Тургеневтің «Рудин» романдары мен Пушкиннің «Дубровский» повесін қазақшаға аударды. Өте көркем адам болатын, өзі таза киініп жүреді, өте мәдениетті, үлкен ба кішіме сөйлегенде қатармен сөйлескенде тең сөйлесе. Елден келген азаматтар бәрі оқуға келеді, айтып береді бәрі. Сонда есігін ашады да, былай шығыңдар, былай барыңдар, ана жақта апайларың бар деп кухняға қарай жібереді бәрін. Бірнеше сол Алматыда қазір үлкен қызметкерлер болды бәрі. Сол бәрі Хамзаның табалдырығынан шыққандар. Біз Хамза Есенжановтың өмірімен, шығармашылығымен бұрыннан таныспыз. Әдебиет пәнінен оқып үйрендік және соның ішінде оның шығармаларының ішінен ақжайық романын атап өтуге болады. Бүгін міне оның құрметіне мүсін ашылып жатыр. Бұл мүсін жас ұрпақтың тәрбиесі үшін өте қажет не деп ойлаймын. Дарынды тұлғаның көсем сөзімен рухани қазынасы тұтас ұлттың асыл мұрасы. Болашақта бюст орын төпкен саябаққа жазушының есімін беру жоспарланған. Назерке Тоғжан, Алмас Әдиетов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.